27 жастағы Күләсәр Набиева вакцинацияның толық курсын көктемде алған екен. Шымкенттік тұрғын екі вакцинаның да жеңіл өткенін айтады. Ревакцинация туралы хабарды естіген кезде дереу екпе алуға шешім қабылдап емханаға келген. Бұл жолы ол Казвакты таңдапты. У меня дома, например, у родителей. Бұл аурумен менің атанам ауырып шықты, бірақ бірге жүрсем де маған ештеңе болмады. Маған ешқандай айырмасы жоқ. Қандай вакцина шығарса, соны ала беремін. Таңдаудан қателеспедім деп ойлаймын. Шымкент емханаларына ревакцинация мерзімінің қысқарғаны туралы хабарланғаннан кейін тұрғындар көптеп келіп жатқан көрінеді. Дәрігерлер пациенттердің көп бөлігі егде жастағылар екенін айтады. Олардың басым бөлігі Спутник екпесін таңдайды екен. Алайда дәрігерлердің айтуынша, бұрын ресейлік вакцинаны алғандар тек басқа екпе алғыза алады. Около 6 тысяч человек. Қазіргі таңда Шымкент қаласының барлық емханаларында 6000-нан астам адам ревакцинадан өтті. Бізде Шымкентте вакцинаның үлкен таңдауы бар. Олардың қатарында Казвак, Коронавак, Хаят, Верасел бар. Қала тұрғындар арасында вакцина алу үшін америкалық Файзерді ұзақ уақыт күткендер бар. Алайда аталған екпе түрі қазір Шымкентте жоқ. Алуыны салдыру тек ақылы түрде болады. Бірақ денсаулық сақтау министрлігі екпе салу құнын әлі жарияламай отыр. Файзерді жүктіліктің 16 және 37 аптасы аралығындағы әйелдер ғана тегін ала алады. Айта кетейік, Қазақстанда ревакцинация 22 қарашадан басталады. Елімізде бір айға жуық уақыт ішінде 106 мың адам вакцинаның үшінші дозасын алған.